Бүгін Өскеменде қазақтың әйгілі композиторы Шәмші Қалдаяқ фәндерінің «Менің Қазақстаным» атты халықаралық фестивалі басталды. Тұлғаның талантын ұлықтауға 20-дан астам жас орындаушы жиналды. Қатысушылардың берісі ел аймақтарының арысы Қытай, Қырғыз және Моңғол асып келген. Олар үш күн бойы тек Шәмші әндерін орындау бойынша сынға түспек. Ұйымдастырушылар фестивальға қатысушыларды Өскемен жұртына таныстырды. Осыдан кейін халықаралық байқаудың бірінші кезеңі де басталып кетті. Мәдени шараға қазақ вальсы королінің туыстары да қатысты. Ал Шәмші әндері сайысының жеңімпазын қазақ эстрада жұлдыздарынан құралған қазылар алқасы анықтамақ. Ұйымдастырушылар жеңімпаздарға қомақты сыйлық әзірлеп отыр. Жүлде қоры өте қомақты. Бас жүлдеге 1 000 000 теңге, бірінші орынға 750 000 теңге, екінші орынға 500 000 теңге, үшінші орынға 300 000 теңге. Және Шығыс Қазақстан облыс әкімдігінің арнайы жүлдесі бар. Және де жаңағы көрермен көзайымы сияқты басқа да біз қосымша сыйлықтармен марапаттайтын боламыз. Жалпы Шәмші Қалдаяқовтың 300-ге жуық әні халық арасына кең тараған. Сазгер еліміздің әнұранына айналған «Менің Қазақстаным» әнін 29 жасында жазған.